қылмыстық іс құқық бұзушылықтың жасалған жердегі сотта қаралуға жатады. Қылмыстық процессуалды кодексінің 316 бабының 1-ші бөлігінің талаптарына сәйкес, егер сотқа келіп түскен істің өзінің соттылығына жатпайтын анықталса, онда істі соттылығы бойынша жіберіледі. Мұндай жағдайда сот істің соттылығы бойынша Алматы қаласы Әуезов ауданының сотына жіберу қажет деп есептейді. Аталған негізінде қылмыстық процессуалды кодексінің 314-ші, 316-ші және 324-ші баптарын басшылыққа ала отырып сот қаулы етті. Қылмыстық кодексінің 174-ші бабының 1-ші бөлігімен айыпталған Серікжан Бияшқа қатысты қылмыстық іс соттылығы бойынша Алматы қаласы Әуезов ауданының сотына мәні бойынша қарау үшін жіберілсін. Сотталушы Серікжан Бияшқа қатысты қолданылған үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасы өзгеріссіз қалдырылып, үй қамақ ұстаудың орны Алматы қаласы Ақкент шағын ауданы 25-ші үй 28-ші пәтер болып белгіленсін. Қаулыға шығарылған күннен бастап 15 тәулік ішінде Астана қалалық сотына, Астана қаласы Алматы ауданының нөмірі 2-ші сот арқылы шағым немесе прокурормен өтініш хат келтіруі мүмкін. Судья Мелдебаев. Серікжан Бияш, сізге соттың қаулысы түсінікті ма? Яғни аталған қылмыстық істі соттылығы бойынша Алматы қаласының Әуезов аудандық сотына жіберіледі. Мәні бойынша қарау үшін. Сізге қатысты қолданылған бұлтартпау шарасы, яғни үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасы өзгеріссіз қалдырылады. Алайда мынау Алматы қаласына, яғни Ақкент шағын ауданы 25-ші үй 28-ші пәтер, яғни өзіңіздің тұрғылықты жері бойынша сол жер белгіленді сотпен. Түсінікті ма? Егер де соттың қаулысына қарсылық білдіретін болсаңыз, онда заңмен көзделген уақытта 15 тәулік ішінде қарсылық білдіресіз. Қарсылық білдіресіз ба? Бүгін алып кетеміз ғой. Таныш, қорғаушы. Соттың қаулысы түсінікті ма? Жақсы, сау болыңыздар. Спасибо.